Сәлем, достар! Менің атым Жихан. Бұл ежелгі қалаларға саяхат бағдарламасы. Бүгін біз Францияның астанасы Парижге саяхаттаймыз. Париждің көне атауы Лютеция. Қала Сена өзенінің жағасында орналасқан. 3-ші ғасырдың ортасынан бастап, Лютеция бірнеше рет шабуылды бастан кешкен. Біздің заманымыздан бұрын 3-ші ғасырда Сена өзенінің жағасын Паризия атты шағын тайпа мекендеген. Тайпаның құрметіне қаланы Париж деп атаған. Ол өзендер мен сауда жолдарының тоғысында орналасқан. 10-шы ғасырда Парижде түрлі король сарайлары, шіркеулер мен ғибадатханалар салына бастайды. Осылайша Париж Францияның бас қаласы атанған. Париж 12-шы ғасырда Еуропадағы өнер мен білімнің ордасына айналған. Париж жайында қызықты мәліметтер. Дүние жүзіндегі ең алғаш көше шамдары Парижде орнатылған. 17-ші ғасырда әлемдегі ең алғашқы қоғамдық көлік Парижде пайда болған. Париждегі мейрамханаларға итпен бірге кіруге рұқсат етілген. Париж 13-ші ғасырда дами бастаған. Сәулет өнерінің дамығаны сонша, халық арасында әртүрлі індеттер тараса да, құрылыс жұмыстары тоқтамаған. Таңғажайып сарайлар, жеке жайлар, гүлзар бақтар бой көтеріп, Париж қаласы көркейген. Достар, ал енді бәріміз Париждің көрнекі орындарын аралап қайтайық. Эйфель мұнарасы. Густав Эйфель тұрғызған. 1889 жылы дүние жүзілік көрмеге қойылған мұнара бүгінде Париждің символына айналған. Ұзындығы 324 метр. Әлемдегі туристер ең көп баратын құрылыс нысанының бірі. Парижге жоғарыдан қарауды армандайтын адам 1665 сатыны басып, Эйфель мұнарасының төбесіне көтерледі. Нотр-Дам ғибадатханасы. Құрылысы 1163 жылы басталып, 2 ғасырға созылған. Нотр-Дам-де-Пари тарихи оқиғалардың куәсі болған ғибадатхана. Бүгінде оған жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінен 13 миллионға жуық турист келеді. Ол Париж қаласының символына айналған мекен. Лувр. Лувр – әлемдегі туристер ең көп баратын мұражай. Париждің орталығында орналасқан. Бір кездері патшаның резиденциясы болған. 17-ші ғасырда 14-ші Людовик патша Луврда корольдердің дүние мүлкін сақтайтын көрме ұйымдастырады. Кейін ол мұражайға айналады. Версаль – бұл әйгілі корольдер резиденциясы. Негізі 17-ші ғасырда қаланған. Ол жай ғимарат емес, үлкен кешен. Құрамында бірнеше бау-бақша, терраса және ғимараттар бар. Достарым, мінекей, біз ежелгі қалалардың бірі Парижбен де таныстық. Бүгінгі саяхатымыз осымен аяқталды. Сендермен бірге болған мен Жихан. Сау болыңдар!